Сәлем достар, сіздермен бірге Ақсәуле. Бүгін шапка тедидің бөлшектерін тоқуды көрсетемін. Және де осы бөлшектерді қалай шапкаға тігеміз, қалай бетіндегі тігістерді жасаймыз, осының бәрін үйренеміз. Міндетті түрде видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен шапканың құлағын тоқып аламыз. Оны 3-ші номерлі ілмекпен тоқимыз. Ақ түсті жібімізді алып, ғажайып шеңбер жасаймыз. Шеңбердің ішіне 1 воздушный петля және 11 столбик без накида тоқып шығамыз. Біз бірінші қатарымызды тоқып болдық. 11 столбик без накиданы ортасындағы жіпті қаттырақ тартамыз. Енді екінші қатарды тоқып бастаймыз. Оны біз 2/5 номерлі ілмекпен жалғастырамыз. Қазір соединительный столбик жасап жалғаймыз қатарды. Енді 2 воздушный петля тоқимыз және осы петляға 1 столбик с накидом тоқимыз. Сөйтіп, әр петляға 2 столбик с накидамнан 2 петля, соңғы 2 петляға дейін тоқып шығамыз. Некемен тоқып болдым, соңғы 2 петля қалғанша тоқыдым. Оларды тоқымай 1 воздушный петля жасаймыз да, осылай тоқымамызды астыңғы жағын столбик без накидамен тоқып шығамыз. Мынау 1 столбик с накидамға 2 столбик без накида тоқимын. Және де қасындағы кішкентай петляға 1 столбик без накида тоқып шығамын. Және тағы мына 3 столбик без накиданы тоқимын. 1, 2, 3 және тағы 2 столбик без накида тоқимыз. Сонда 8 столбик без накида шығады. Енді 2 воздушный петля тоқимыз да, ең бірінші петляға столбик с накидам, 1 столбик с накидам тоқимыз. Келесі петляға 2 столбик с накидам, одан кейінгісіне тағы 1 столбик с накидам. Солай кезекпен 2-1-2-1 қылып қатардың соңына дейін тоқып шығамыз. Мінекей біз қатарымызды аяқтадық. Енді жіпті біз қырқып алып тастаймыз. 1 воздушный петля жасап, осылай жабамыз да қырқып алып тастаймыз. Бірінші құлағымыздың ішкі жағы дайын болды. Енді екінші құлағын дәл осындай қып тоқимыз, бірақ оны түгелдей 3-ші номерлі ілмекпен тоқып шығамыз. Өйткені оның өлшемі үлкен болу үшін. Оны негізгі түсімізден, көк түстен тоқимыз. Мінекей мен екінші бөлігінде тоқып болдым. Енді екеуін бір-біріне жалғап тоқимыз. Көк түсті жағы үлкендеу көріп тұрғандай, ал ақ түсті жағы кішірек болып шықты. Енді бірінші көк құлағымызға столбик без накида астынан тоқып шығамыз. 1 воздушный петля тоқыдым бірінші, одан кейін столбик без накида,
осылайша осы құлақтың аяқтағанша столбик без накида тоқимын екінші шетіне дейін. Енді ақ түсті құлағымызды да столбик без накидамен аяқ жағынан тоқып шығамыз. Дәл бірінші құлақ сияқты. Тоқымамызды ұқыпты көрінетіндей қылып петляларға салып тоқимыз. Екі жағында тоқып болдым. Енді екі детальді бір-біріне жалғап, столбик без накидамен соңына дейін тоқып шығамыз. Мінекей мен екі құлағында тоқып болдым. Ортасы осылай ашылады. Және де ұзындау қылып жіп қалдырдым, ол құлақты шапкамызға тігуге. Енді біз шапкамыздың мұрнын тоқимыз. Оны ақ жіптен 3-ші номерлі ілмекпен тоқимын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 воздушный петля. 8, 9, 10 воздушный петля тоқимыз. Және де 4-ші петлямызға столбик с накидом тоқимыз. Осылай қатардың соңына дейін столбик с накидом тоқып шығамыз. Және де воздушный петляларымыз олар бірінші столбик болып саналады. Мінекей біз қатарымызды тоқып болдық. Енді шеткі петлямызға бір столбик с накидом тоқыдық. Енді тағы 4 столбик с накидом қосымша тоқып шығамыз. Сонда барлығы 5 столбик с накидом болады. Мінекей мен 5-ші столбигімді тоқып болдым. Енді қатарды айналдырып тоқимыз. Осылай соңғы петляға дейін столбик с накидом тоқып шығамыз. Әр петляға бір столбик с накидомнан. Енді қатарды тоқып болдым. Воздушный петлялардың бірінші петлясына 5 столбик с накидом тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесіншісі мынау воздушный петлялар, сол 5-ші столбик болып саналып кетеді. Енді қатарымызды қосамыз. Ең бірінші столбик с накидомға соединительный столбик тоқып қосамыз және екінші қатарымызды тоқып бастаймыз. Енді 2 воздушный петля тоқимыз да осы петляға столбик с накидом тоқимыз. Және де тағы 5 столбик с накидом тоқып шығамыз. Барлығын қосқанда 6 столбик с накидом болады.
Мына тұрған 3 петляға прибавкалар жасаймыз. Ортасына осының 3 столбик с накидом, ал екі жағына 2 столбик с накидамнан тоқимыз. 1 2 ортасына үшеуін тоқимыз. 1 2 3 енді екеу тоқимыз. Біреу екеу. Енді столбик с накидом мынау соңғы 3 петля қалғанша тоқып шығамыз. Неке менде 3 петля қалды. Енді ортасына 3 столбик с накидом, екі жанына 2 столбик с накидамнан тоқып шығамын. 1 2 1 2 3 1 келесі столбикке 1 2. Енді қатарымызды қосамыз. Бірінші столбик с накидамға соңғы петляны соединительный столбик арқылы қосамыз. 2 воздушный петля, осы петляға столбик с накидом тоқимыз. Осылай біз үшінші қатарымызды бастаймыз. Жаңа прибавка жасалған жерлерге дейін столбик с накидом тоқып шығамыз. Енді прибавкалар жасалған жерлерге жеттік. Жаңағы ең ортасына 3 столбик с накидом, қалған 3 петляға 2 столбик с накидамнан тоқим. Міне бірінші петляма 2 столбик с накидом, екінші петляға да 2 столбик с накидом. Және үшінші петляға тағы 2 столбик с накидом тоқимын. Ал ең ортасына 3 столбик с накидом тоқимыз. 1 2 3 және де тағы да 3 петляға осылайша 2 столбик с накидамнан тоқып шығамыз. Біріншісін тоқыдым. 1 2 екіншісі, үшіншісі енді 1 2. Енді тағы столбик с накидом өзгеріссіз келесі шетіне жеткенше тоқимыз. Міне мен екінші шетіне жеттім. Тағы да 2 столбик с накидамнан 3 петляға тоқып шығамын. Біріншісін тоқыдым. Екінші петляға тоқып отырмын. Үшінші петляға 1 2. Енді ортасына 3 столбик с накидом тоқим. 1 2 3. Енді тағы 2 столбик с накидамнан әр петляға тоқып шығам. 1 2. Екіншісіне тағы 1 2. Үшіншісіне тағы 1 2. Енді қатарды қосамыз соединительный столбикпен. Төртінші қатар тоқимыз. 2 воздушный петля және столбик с накидом. Осы петляға столбик с накидом. Төртінші қатарымызды өзгеріссіз тоқып шығамыз, ештеңе қоспаймыз. Сіздер осы жасаған мұрынды шапкаға салып қойып көріңіздер. Ол егерде размер өлшемі келіп тұрса, төртінші қатар тоқмая қойсаңыздар болады. Мен тоқыдым. Енді мұрнының ұшын көк жіптен тоқып шығамын.
Қазір мұрнымыздың ұшын тоқитын боламыз. Ол үшін 11 воздушный петля тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Төртінші петляға столбик с накидом тоқимыз. Және де әр воздушный петляға соңына дейін столбик с накидом тоқып шығамыз. Енді екінші қатарымызды тоқимыз. 2 воздушный петля тоқимын. Және де екінші петляға аяқталмаған столбик с накидом. Келесі петляға да аяқталмаған столбик с накидом тоқимын. Екеуін бірге қосып тоқып жіберемін. Әрі қарай соңғы 2 петля қалғанша столбик с накидом тоқып шығамыз. Мінекей 2 петляға алды. Бірінші петляға жіпті алып шығарамыз да, 2 жіпті бірге қосып тоқып жіберуіміз керек. Мен видеода жасауды ұмытып кеткенмін. Екінші петлямыз ол воздушный петлялар. Қатардың басындағы сол соңғы воздушный петлясына төбесіндегі осылай ілмегімізді салып 2 жіптен өткіземіз. Соңында барлығын бірге тоқып жібереміз. Осылайша қатарымызды аяқтаймыз. Үшінші қатарымызды бастаймыз. 2 воздушный петля, тоқыманы теріс айналдырамыз. Және екінші петляға аяқталмаған столбик с накидом тоқимыз. 2 жіптен өткізіп. Одан кейін 1 петля тастаймыз. 1 петлядан кейін екінші петляға тағы аяқталмаған столбик с накидом тоқимыз. Және тағы накид жасап, тағы 1 петля арасында тастап, екінші петлясына аяқталмаған столбик с накидом тоқимыз. Және де соңғы воздушный петляларға тағы да аяқталмаған столбик с накидом тоқимыз. Жіпті тартып шығардым. Ілмектегі соңғы 2 жіпті тоқып жіберем. Енді ілмекте 5 петля қалды. Осы 5 петлядан жіпті өткізіп, қатарды жабамыз. Мінекей біздің мұрнымыз дайын болды. Қазір шапканың сол жағында тігілетін матаны тоқимыз. Ол үшін 13 воздушный петля тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Енді үшінші петлямызға столбик без накида тоқимыз. Осылай қатардың соңына дейін столбик без накида тоқып шығамыз. Қатарды біттік, екінші қатарды бастаймыз. 2 воздушный петля тоқимыз. Және тоқыманы теріс айналдырып, екінші петляға, бірінші емес екінші петлямызға столбик без накида тоқимыз. Және осылай қатардың соңына дейін столбик без накида тоқып шығамыз. Мен бірнеше қатар столбик без накида тоқып шықтым. Ұзындығы 5 сантиметр болды. Ал ені 3,5 сантиметр. Сіздер де осындай өлшемде, шамамен осындай өлшемде тоқып шығасыздар. Және де артық жіптерін тығып тастайсыздар. Артық жіптерді осындай көзі үлкен инеден өткізіп, жаңа столбик без накидалардың арасына тығып қоямыз, инемен өткізіп видеодағыдай.
Енді мұрнын тігеміз. Ол үшін мына мұрнның ұшын көк түсті жіппен инеден өткізіп, білдіртпей тігіп шығамыз. Енді қазір аузын тігеміз, оны қара жіпті инеден өткізіп тігіп шығамыз. Және мұрын тесігінің дәл ортасынан 2 петля түсіріп тігеміз. Және жіпті 2 қабаттаймыз, көрініп тұру үшін. Әрі қарай видеодағыдай қылып жасап тігіп шығасыздар. Жіптің түйінін үлкендеу қылып жасайсыздар. Шапкамызға осындай бауды өреміз. 3 түрлі жіпті алып, оның ұзындығын 80 немесе 60 сантиметр қылып қырқамыз. Мен жіпті 3 қабаттадым. Міне 3 қабаттап, ілмекпен дәл ортасынан осылай құлақ жағынан өткіземіз. Бірінші ақ жіпті, одан кейін мен қара жіпті, одан кейін көк жіпті осылай өткізіп шықтым. Мен жіптерді 80 сантиметр қылып қырықтым. Менікі ұзын болып шықты. Егер де сіздер кішкене қысқарақ қылып жасағыларыңыз келсе, онда 60 сантиметр қылып қырықсаңыздар болады. Енді осы 3 жіпті кәдімгі шаш өргендей қылып өріп шығасыздар. Қатты өруге де болады, жай босатып өруге де болады. Қатты өрсеңіздер қысқарақ, жай өрсеңіздер ұзынырақ болып шығады. Өріп болған соң ұшын жіппен қаттырақ байлаймыз, шығып кетпейтіндей. 1-2 рет, 2-3 рет болмаса. Байлаған жіптеріңіз шошайып, әдембес болып көрініп тұрса, осылай байланған жерден ілмекті өткізіп, жаңағы 2 жіпті іліп алып астыға түсіріп жіберуге болады. Сол кезде тегіс болып көрінеді. Мінекей біз 2 бауды да өріп болдық. Соңында жаңағы астындағы ұзындығын бірдей қылып қырқасыздар. Біз шапканың бүкіл бөлшектерін тоқып болдық. Енді оны шапкаға тігетін боламыз. Бірінші аузынан бастаймыз. Ол үшін аузын осындай қадағыштармен шапкаға бекітіп аламыз да, ары қарай жіпті инемізден өткізіп тігіп шығамыз. Және тіккен кезімізде дұрыс тігіп жатырық па, қисайып кеткен жоқ па, барлығын қарап ұқыпты етіп тігесіздер. Және де осы мұрынның ішіне кішкене синтефон салып қоюға болады. Сол кезде мұрны кішкене көлемді және әдемі болып көрінеді. Біз мұрнымызды тігіп болдық. Енді 2 құлағын тігеміз. Төбесінен 4 столбик знакидан тастап, астына қадағышты іліп қоямыз. Және осы қадағыштың бойымен құлағымызды тігіп шығамыз. Мен ілмекпен тіктім, солай ыңғайлы болды. Негізі инемен де тігуге болады. Тіккен кезімізде осылай ілмекті өрімнен өткізіп, жіпті тартып тігеміз. Құлақтың
артқы жағын тіккен кезімізде оны кішкене бірінші тігістен алшақтау қылып тіксеңіздер болады. Сол кезде құлағы әдемі болып көрініп тұрады. Құлақты тігіп болғаннан кейін жібін түйіп қаттырақ бекітіп қойыңыздар. Мінекей мен Теддиімнің екі көзін тіктім және қасын тіктім. Ол қасты кішкене төбеден төмен қарай осындай домиктің төбесі сияқты қылып тігіңдер. Және де көзін бір-біріне жақындатып тіккен дұрыс. Енді төбесіндегі матаны видеодағыдай тігіп шығасыздар. Біз матаны тігіп болдық. Енді төбесін дәл ортасына келтіріп үлкен сызық тігеміз және осы сызыққа бірнеше жолақ тігіп шығамыз. Барлық жолақты мен бір жіппен тігіп шықтым. Инеге ұзын жіп өткіздім де бірінші қасынан бастадым, одан кейін барып матаны және төбесін бір жіппен тігіп шықтым. Тігіп болғаннан кейін жіпті қаттырақ түйіп, ішіне тығып қоясыздар. Мінекей мен тігіп болдым. Менде осындай болып шықты шапка. Енді келесі видеомда мен осы шапкаға қалай астар тігу керек екендігін көрсетемін. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.